сенімде ақида арғы дүниені көріп келген адам бар ма десе діннен шығады ма мұсылманның сенімі туралы арғы дүниені көріп келген адам бар ма екен деп сұрау ол кісінің сауатсыздығын білдіреді ол кісіге кешіріммен қараңыздар егер соған шынымен сенбей тұрып айтса расында да бұл адам тәубе қылсын өйткені жаңалдегі жоғарыда айтқандай тілдің апаты бастың апаты тілден демекші тілім бар деп сөз сөйлеу дұрыс емес мәселе аспанда құдай көріп тұр алланың көзі тура болсын алланың періштелерінің құлағына шалынсын деген үлкен күнә ма дейді күпіршілік па жоқ бұл сөздердің көпшілігі балама мағынада айтылған тіке мағынада айтылмаған өйткені сізбенен біз білеміз абай атамыз да шәкәрім атамыз да өзінің кітаптарында жазған алла тағала дене мүшеге мұқтаж емес алла тағала шекараға бір сондай бір затқа мұқтаж емес алла көруші көру үшін құралға мұқтаж емес алла естуші есту үшін құлаққа басқа құралға мұқтаж емес деген сөз бар оны бәріміз бала кезден білеміз оны әбден ешқайсымыз ойламаймыз деп ойлаймын алла тағала құлағымен естеді көзімен көреді деп бір арнайы бір дене мүше береді деп ойламаймын өйткені алла тағала құдіреті шексіз егер сіз көз беретін болсаңыз онда оны шектеп қойған боласыз оны сосын сұрақтар шығады көзі көк па қызыл ма қара ма көзі мынаны көре ма мынаны көрмей ма көзі қалай қарап тұр оңға қарап тұр ма солға қарап тұр ма мына жаққа қарап тұрса онда мына жақты көрмей қалады ғой деген әртүрлі басқа мағыналы сөздер шығып кетеді сол үшін алла тағала бәрін көреді дейміз ол көзге мұқтаж емес көз дегенде құралды айтып жатырмын сол үшін бізде алла тағала көріп тұр деген мағынада ол құралмен дегенді білдірмейді бұның барлығы балама мағынада айтылған сөздер оны тікелей түсіну дұрыс емес қазіргі кейбір бауырларымыз сияқты Әл-Мәруа, Алла Тағаланың қонақтарына жүйелі әрі сапалы қызмет көрсету біз үшін үлкен абырой.